Құрметті жерлестер, бүгін Жаңаөзен қаласынан арнайы Құлсары қаласындағы су тасқынынан орын алған жағдайларға байланысты көмек бригадасы жөнелді. Сол көмек бригадасы судың салдарынан пайда болған ақаулармен, сол жердегі төтенше жағдай бөлімдерімен бірге жұмыс жасауға аттанды. Бүгінгі таңда бұл жұмыстарға ат салысқан «ҚазМұнайГаз» компаниясының осы Жаңаөзен қаласында орналасқан арнайы мемлекеттік мекемелері, квазигосударственный секторлер бойынша, оның іштерінде «Өзенмұнайгаз» мекемесі, ОМС мекемесі, КазГПЗ мекемесі, ККС мекемелері өздерінің септіктерін тигізді. Сонымен қоса «Мұнайфит сервис» және бұрғылау мекемелерінің, «Казпетро Дриллинг» ұжымдарына үлкен алғыстарымызды айтамыз. Жалпы саны 30-ға жуық техника, 60-тың үстіндегі адамдарымыз бар, керекті құрал жабдықтарымыз бар.